көрінбей кеттің ғой, сағындық қой дейді мәссаған. Менің бір екі күн ғана демалған болатынмын десек те достар, дәл осылай хат жолдап тұрсаңыздар, менің көңіл күйімнің көтеріліп қалары сөзсіз, өйткені бұл сіздердің мені іздегендеріңіз, әрине бұл менің жұмысымның жемісі деген сөз шығар. Әрі қарай жалғастырайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш дейді. Міне. Және сүйген жарым Ақмаралға өлең шумағын арнасам ба деп едім дейді. Пақ шіркін. Жаңа жыл еді сол бір мейрам кешінде, танысқам әлі күнге есімде. Ақмарал деп нәзік қолыңды ұсындың, ғашық болып қала бердің өзіңе. Не еді жаным менің? Берәмбет Беспаевтың Ақмарал деген әнін берсеңіздер, Алла разы болсын дейді ғой. Пақ шіркін, не деген романтик жігіт десеңші. Ша, жаңағы алдарыңызда достар оқыдым ғой, 10 жыл отасқандарына 10 жыл болған тыңдарманыңыз хабарласқан болатын екен. Сол тыңдарманның тағы бір хаты осылай өзінің келіншегіне тамаша өлең шумақтарын арнауда. Пақ шіркін, дәл осылай осында қалпыңыздан танбаңыздар достар, жиі-жиі бір-бірлеріңізге жақсы көретіндеріңізді айта жүріңіздер, өйткені бұл сіздердің